Баршаңызға ассалаумағалейкум, каналыма қош келдіңіздер. Бұл біздің мини цехымыз. Бұл жерде біз күнделікті жартылай дайын үй өнімдерін дайындаймыз. Жалпысында бізде тұшпараның 3 түрі бар. Бұл түрлі түсті тұшпаралар, бұл балаларға арналған кішкентай сиыр етінен түйілген тұшпаралар. Екіншісі бұл сиыр етінен тұшпара, үшіншісі тауық пен сиыр еті араласқан тұшпара. Біз алақандай цехымыздың ішінде 13 түрлі үй өнімдерін шығарамыз. Соның ішінде мантының өзі 5 түрлі бар екен, және де 5 түрлі манты 5 түрлі әдіспен түйіледі. Сонымен қатар бізде итальяндық және япон әдісімен түйілетін пельмен түрлері бар. Ол гёдза және равиоли. Жаңа өздеріңіз байқаған шығарсыздар, иә, біз қамырды қолмен жаймаймыз. Арнайы қамыр жайғыш құралымыз бар. Цехтың іші керек жарақты құрал жабдықтармен жабдықталған өте шағын, ыңғайлы цех. Егер де дәп осындай бизнес түрін бастағыларыңыз келсе, сіздерге кеңес беруге дайынмын. Сіздермен бірге болған мен, Айжан. Назарларыңызға рахмет. Каналыма подписка жасап, лайк басуды ұмытпаңыздар.